Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен чебуреки рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ең алғаш қамырымыздан бастаймыз. Қамырымыз үшін 3 стакан ұн қажет болады. Стаканның өлшемі 200 мл. Артынан 2 ас қасық сұйық майымызды құямыз. Üç çay kaşığı tuzumuzu salamız. Şene 250 gram suyumuzu koyup, jaxsılap kamırımızı ilep alamız. Dostlar, onun mülşeri, onun sapası jene atauına qaray özgeruü mümkün. Қамырымыздың үйіу қанды енді 10 минутқа тұндырып қоямыз. Мен қамырымды 12 бөлікке бөлдім. Сіздер өздеріңіздің қалауларыңызға қарай кіші немесе үлкен бөліктерге бөлсеңіздер болады. Енді ішіндегі салмасын дайындауды бастаймыз. Ол үшін бізге 300 грамм фарш, 1 дана пияз қажет болады. Пияздың өте үлкен де емес, өте кіші де емес, орта бойын таңдасаңыздар болады. Пияз үшін үккіш немесе блендер қолдансаңыздар болады. Мен осылай қолыммен өте ұсақтап турадым. Енді салмамызға қалауларыңызға қарай тоз, қара бұрыш және бір ас қасық су қосып жақсылап араластырамыз. Енді қамырымызды жіңішке етіп жайып шығамыз. Қасықтың көмегімен салмамызды жайғастырып, видеода көрсетілгенде етіп, чебурекиді түйіп шығамыз. Шеттен осылай шаншықтың көмегімен әрлеп шығамыз. Қызып тұрған майда екі жағы жақсылап қызарғанға дейін пісіріп аламыз.
Көрүп тургандарыңыздай көрүнүшү өтө әдемі болды. Осылайша барлығын рет-ретмен пісіріп аламыз. Не біздің чебуреке дайын болды. Мен осы қамырдан 12 штук жасадым. Сіздер өздеріңіздің қалауларыңызға қарай өзгертсеңіздер болады. Өте дәмді болды. Қазір сіздерге ішін көрсететін боламын. Көріп тұрғандарыңыздай өте жұмсақ болды. Ішіндегі ет бәрі пісті. Өте сондай сочный болды. Жасап көріңіздер. Достар, менің видеомды соңына дейін қарағандарыңыз үшін барлықтарыңызға үлкен алғысымды айтамын. Егер сіздерге менің видеом ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма тіркелгеніңіздер. Келесі видеода көріскенше, қош болыңыздар.